Жұмыртқа бағасын негізсіз көтергені үшін Қостанай облысында құс фабрикасы тергеуге алынды. Кәсіпорын күзде өзге бәсекелестерін 35 теңгеден сатқан жұмыртқаның көтерме құнын 45-47 теңгеге бағалаған. Осылайша аймақтағы сұраныстың 50%-ын өтеп отырған кәсіпорын нарықтағы басымдығын пайдаланған болуы мүмкін. Құс фабрикасының бәсекелестік туралы заң талаптарына қаншалықты қайшы әрекет еткенін тергеу барысында анықталады. Жалпы былтыр екі бірдей құс фабрикасының жұмысы кәсіпкерлік кодексін бұзу белгілері анықталған. Заң бойынша тергеу 3 ай жүргізіледі. Тағы бір ескеретін жай, ол біз соңғы инстанция болмаймыз. Құқық бұзушылық табылған жағдайда материал міндетті түрде сотқа жіберіледі. Бұзушылық анықталған жағдай болса, онда тапқан табысынан 5%, сосын таза табысы тәркіленетін болады.